Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссаламдың bir дағы айы, bir дағы аптасы оразасы өтпейді еле. Әр bir аптада birinci, төртінші күні ораза тұтады еле. Туғандар, бұл ораза дозоқтан қалқан деді. Оразаға тең келе тұрған ибадат жоқ деді. Алла субханаху ва тағала айтты, ораза мен үшін деді. Бұның сауабын мен берем деді. Алла субханаху ва тағала, туғандар, келіңіздер, анда біз дағы жашауызда о Рамазан айға Құда қаласа bir топ уақыт бар. Bir аға чейіндағы башқа күндері ай толық болғанда Пайғамбарымыз ораза тұтады. 13-ші, 14-ші, 15-ші ай толық болғанда Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам ораза тұтады. Ушул сүннетті жандандырайлы. 1-ші, 4-ші күні ораза тұтып, ушул сүннетті жандандырайлы. Туғандар, келіңіздер, біздің жашауызда ибадат болсын, біздің жашауызда ораза болсын, біздің жашауызда қайырымдылық болсын. Зекетті баруыз берейлі. Зекет Алланың фарызы. Зекет беру Алланың фарызы, туғандар. Бұл улу ибадат. Бұға Алла күнәлерді кешіреді. Алланың разычылығы беріледі. Садақаға, мына тоғдай алтынды садақа қылғанға қарағанда 1 грамм зекеттің бергеніңіздің сауабы көбірек екен. Ошон үшін алхамдулилля, ислам дини қайырымдылықтың дини екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бізге ушундай берешенділікті үйретіптір, жомарттықты үйретіптір. Не деді? Ит'аму таам, тамақ жедіру исламдың улу bağlılıktары, улу адамдардың қылған іштері. Андықтан Абдулла ибн Салам радиаллаху анху бұл жөөттерден өте чоң алым болған. Өзі жөөт, анан исламды қабыл қылған. Абдулла ибн Салам Таураттың алымы болған.